замандастар, серіктестер, және бүгінгі біздің вебинарға келіп отырған қонақтарымыз. Біздің күнделікті өтетін осы криптоюнит бағдарламасы бойынша дүйсенбіден жұмаға дейін түскі сағат 12-де арнайы қазақ тілінде орыс тілін түсінбейміз, бізге жетік түсіну үшін қазақша жүру керек, қазақша айтып беріңізші дейтін сауалдар көп болғандықтан, біз осы Жәмилә Жақыпованың ұйымдастыруымен қазақша вебинарды қойдық. Мінекей бүгін осы кезекті вебинардың қазақша санатына сіздер келіп отырсыздар. Ал жексенбі демалыс күндері барлық секторлерге тегін оқу сабақтары. Әр сейсенбі қазақша және бейсенбі күндері орысша өтеді. Ол сағат таңғы 10:00-де басталды. Барлығы Астана уақытымен жүргізіледі. Мінекей осы сабақтан қалмаңыздар, қатысып отырыңыздар. Барлық ақпаратты жете түсіну үшін біз міндетті түрде ақпараттан хабардар болуымыз керекпіз. Ал мен енді өзім таныстырып өтейін. Менің есім Салима, фамилиям Усибалиева. Мен осы тұтынушылар қауымдастығының серіктестік бағдарламасы бойынша лидер-менеджер дәрежесіндемін. Және осы мақтанышпен айтам, мен осы бағдарламаның тұрақты инвесторымын. Және мастер-профи тренингінің сертификатталған маманымын. Және крауд инвестинг МКИ марафон қатысушысымын. Қазір мінге 50%-дан астам сабақтарын өттіп, енді осы қараша айына дейін біз Алла қаласа осы марафон МКИ 260 сабағының дипломанты болып шығамыз. Соған жұмыс жасап жатырмыз. Мен негізгі мамандығы мұғалім, Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің ұстазы болып жұмыс істедім неше жыл. Дәл қазір осы бағдарламада белсенді қызмет жасап жатырмын. Бұл жерде біздің аларымыз көп. Компанияның экранымыз ауыспай қалды. Біздің негізгі бұл бағдарламаға келген кезде бұл әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы деп аталынады. Бұл әлемге экономиканы жаңаша дамыту деген сөз. Бұл компанияда біз криптоюнит, яғни криптоюнит құралы арқылы біз компанияны бәріміз үлескер болып дамытып жатырмыз. Новый экономический эволюция мира дейді, мінге экранда сіздер көріп отырғандай, қазақшасы жаңа әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы. Мінекей, слайдтан ауысуы. Ал енді кез келген жаңағы біздің қандай да болса да профессияға я мамандыққа келген кезде біз бірінші түсінуіміз керек, біз қайда келдік. Соның бір соған бір нұсқа ретінде я түрткі ретінде мен сіздерге мынау жапондық американдық Роберт Киосакидің мысалын көрсетіп өтейін. Бұл үлкен ғылыми жұмыс болып есептелінеді. Байлар байи түсуде, ал жарлылар кедейлене түсуде дейді. Оның заңдылығы бар екен мінекей. Сіз мысалы адамдардың 10% бүкіл ақшаның 90%-на иелік етеді екен. Ал 90% халық 10% ақшаның айналымымен өмір сүреді екен. Соның біріншісі жұмысшы деп аталынады. Бұл жұмысшылар өте көп, 90% халық жұмысшы, жалға жұмыс істейді. Олар 10% аз ғана ақшаның айналымымен өмір сүреді. Тура сол сияқты 90% адамдар кәсіпкер қазір. Барлығы өзінше магазин ашады, бір нәрсе өндіреді, кішігірім. Бұлардың барлығы кәсіпкерлер.
кіші және орта бизнесмендер деп аталынады. Бұл кіші және орта бизнесмендер, бұлар өз кәсібінің жаңағы несі десе болады, құлы десе де болады, раб свое предприятие деп атады, өзінің кәсібінің құлы, ол сол кәсібіне бармаса, ол жұмысы жүрмейді. Оның басығасында болу керек, күндісіні ойлану керек, жаңағы сол жұмысын дөңгелетіп алып жүру керек. Ал мына бизнесмен деген, бизнес деген жаңағы неге келетін болса, бизнесмен, я, бұл жерде 90% ақшаның ағымы бар екен. Және де, бұл жерде 10% адам осы бизнесмен және инвестор ағымында болады екен. Бұл екі секторда, квадранттың екі секторында бизнесмен менен инвесторда 90% ақша айналымы бар. А бірақ бұл жерде адам саны өте аз. 10% осы секторларда болады екен. Біз енді сіздерді осы секторға, осы сектордың мына инвестор секторына шақырып атырмыз. Сіз жұмысшы болып жүрсіз, кәсіпкер шығарсыз мүмкін, е? Мына үлкен бизнеске көшу керек. Ол үлкен бизнес олигархтар, жаңағы үлкен завод, фабриканың иелері, е? Осылар болмаса мына системный бизнес дейді, сетевой маркетингтің үлкен статус жасаған, пәлен миллиондарды айландырып, айналымға жасап жатқан, миллиондаған тұтынушысы бар адамдарды осы бизнесмен дейді. Ал енді біз сіздерді осы сатылардың бәрінен өтпей-ақ, тікелей инвестор болуға шақырамыз. Бұл жерде бұл әр адамзаттың арманы инвестор болу. Сіз ақшаға жұмыс істемейсіз, ақша сізге жұмыс істейтін болады. Слайдыңыз ауысып. Енді бұл тақырыпты бізге бастап, я, ұйымдастырып, жетелеп, жетекшілік жасап алып жүрген бүкіл әлемнің халқын миллионер жасаймын деп, бұл Андрей Федорович Хавратов деген азамат. Бұл кісінің бүкіл осы топтың бас директоры болып есептелінеді және жеке инвестор академиясының авторы, негізін қалаушы, бас директор, көп салалы кәсіпқой инвестор өзі. Өзі керемет бизнесмен, миллионер, криптоюнит бағдарламасының авторы, мінекей титулдарын айта берсек, бүкіл адамдардың арманын жүзеге асырушы шебер. Бәріміздің көкемізде арман бар, анаған қол жеткізсек, анаған қол жеткізсек деп. Мінекей осы армандарымызды іске асыратын осы кісінің көмегі. Бұл кісінің мына титулдарын қарап отырсаңыз, өте көп. Негізгі біздің мақтанып айтатынымыз, біздің мың жылдықтардың адамы ретінде Ресейдің топ 100 топ кісілерінің бірі болып Қызыл кітабына енді. Бұл Андрей Федорович Хавратов осы кісінің жобасы бойынша біз осы бағдарламада жұмыс жасап жатырмыз. Ал енді біздің әлемнің жаңа экономикалық дағдарысы бұл үш құрамдас топтан тұрады. Үш құрамдастық бөліктен тұрады. Оның біріншісі оқыту дейді. Сіз міндетті түрде келген кезде, қазір әсіресе жаңадан келген кісілер бар мекен, қолдарыңыз көтеріп қоясыздар ма? Болмаса, бір санын қойып қойыңыздаршы, жаңадан келген кісілер болса. Біліп отырайық, кімнің бірінші рет қатысып отырған. Бұл жерге бірінші рет келген кісілер міндетті түрде біздің Алматының лидерлерінің ұйымдастыруы бойынша быстрый старт дейді, жылдан жаңағы адым алу, я, осы курстан өтеді. Ол сейсенбіден бастап жұма күндеріне дейін күніге таңғы сағат 10-нан басталады. Осы быстрый стартқа қатыссаңыздар, сіздер бағдарламаның бар қырсырын түсініп арғарай жұмыс істеп кете алатын боласыздар. Және де екінші бөлімі бірлескен меншік иелігі. Біздер бұл жерге келе салып, біз осы меншік компанияның үлескері боламыз. Яғни меншік иесі боламыз. Алған кішкене болса да, өзіңіздің доляңыз, жаңағы алған криптоюнитіңіздің санына қарай, сіз меншік иесі боласыз. Ал үшінші жаңағы бөлігі, бұл жерде бизнес бар, үлкен бизнес.
кәдімгі системный бизнестағыдай, но жүйелі бизнестағыдай, сіз де өзіңіздің таныстарыңызды шақырып, өзіңіздің организацияңызды құрып, я, үлкен жаңағы жетекшілік жасап, өзіңіздің бизнесіңізді жасайтын мүмкіндік бар. Мінке. Енді оқыту саласына келетін болсақ, оқыту саласы бізде, жеке, мұны алдарыңызда көріп отырсыздар, жеке инвестор академиясы деген сабақтан басталынады. Бұл негізінде Андрей Федорович Ковратовтың 2011 жылы құрылған өзінің жаңағы академиясы болған, қаржылық сауаттылықты арттыру және дамытуға арналған интернет порталы. Міне, бұл порталда 11 жылдан бастап 600 мыңнан астам студенттер оқып, қаржылай сауаттылығын арттырып, барлығы үлкен-үлкен салаларда бизнестерін дөңгелетіп жүр. Ал енді келесі слайдқа келетін болсақ, біздің оқыту оқу ақпараттық өнімдері ОИП деп аталынады. ОИП деп аталынады. Бұл инвестициялық тақырыптары, мысалы, жеке инвесторлардың 8 ережесі бар. Да, инвестор бола аласыз, иә. Жеке инвестициялауға алғашқы қадамдар жасау. Және жеке инвесторлардың дамуындағы 12 деңгей деген сияқты. Жеке инвесторды қашықтықтан оқыту. Мінекей бір долларды қалай миллион доллар жасауға болады. Міне, осындай көптеген оқудың түрлерін сіздер осы оқу ақпараттық өнімдерінен ОИП деп аталынады. Сіздер алатын пакеттер ОИП деп аталынады. Оқу өндірістік пакеттер, иә. Мінекей осы бойынша алуға болады. Міне жерде суретте көріп отырсыздар. Сабақ өтіліп жатыр, яғни біздің инвесторлардың барлығы түрлі тренингтерден оқудан өтіп оқып жатыр. Міне кез келген адамдар, мысалы, кез келген арманды қалай ақиқатқа айландыруға болады. Және қазіргі немесе бұрын табысты болсаң, табысқа қалай қол жетуге болады. Сол тайм менеджмент деген сияқты. Көп деген мен сабақтың түрлерін өздеріңіз көріп отырғандай, сіздер оқып, қазіргі мынау қыспақ заманда қалай өз қаржыңызды көбейтіп, оқу жаңағы оны ары қарай өтетіп, иә, үлкен бизнестерге шығуға сіздерге көмек береді. Ал тура осы сабақтардың бірі, яғни бизнес тренажер деп аталынады, қаржы данышпаны. Бұл настольный игра, столдың үстіне қойып, жаңа суретте көргендей, бірнеше адам жиналып, 8 адам, 10 адамға дейін жиналуға болады, жиналып, сіздер осы қаржы данышпанын ойнауға болады. Бұрын естіген шығарсыздар, монополия деген ойын болған, иә? Сол монополияның бұл кемелденген, профессионалданған, үлкен бір керемет түрі. Бұл ойында, егер сіз 5-6 рет ойнайтын болсаңыз, онда сіз кәдімгідей ешқандай қаржылай қателік жасамайтындай, иә, сондай болып шығасыз. Енді мінекей меншік иелігі. Бұл бірлескен меншік иелігі. Мына компанияның сіз мой кусок пирога деп атады, иә, бизнесте, американдық бизнес жасағандар, ол баста где мой кусок пирога, кто съел мой кусок пирога деп жатады. Мінекей сіздің де өз үлесіңіз, өзіңіздің кусогыңыз болады осы бизнесте. Сол себептен осыдан құр қалмау керек, бәріңіз міндетті түрде өз кусок пирогаңызды алсаңыз, әрине сіз осы бизнестің үлескері боласыз. Криптоюнит бағдарламасы. Бұл криптоюнит бағдарламасына бәріңіз қош келдіңіздер. Бұл бағдарламасы бізге өте үлкен табыс әкелді, өзгеріс әкелді. Бұл криптоюниттің басталуы 30 наурызда былтырғы жылы басталды. Өзіміздің Алматы қаласына Андрей Федорович Ковратов келді, және көп деген жаңағы совет директоров мүшелері келді. Сөйтіп былтырғы жылы осы бағдарлама Алматы басталды. Енді бұл криптоюнит бағдарламасы бізге не береді?
не береді. Біріншіден, бұл бағдарлама бізге өте қол жетінді. Себебі қарапайым халық, мысалы, үлкен корпорациялардың, әлемдік брендтердің сіздер акцияларын аламайсыздар ғой, қарапайым халықтың бәрі бірдей ала бермейді. Қол жетімсіз ол. Ал бұл бағдарлама қарапайым халықтың бәріне қол жетімді. Және жаһандық инвестициялық портфельдердің егесі боласыз. Сол сияқты адалдық бағдарламасы бойынша ай сайын сіздер бонус алып отырасыздар. Және де профи бонус шартсыз базалық бонусын алуға мүмкіндігіңіз болады. Реттелген және ашық қаржыландыру активтеріне сіз ие бола аласыз. Тура сол сияқты Crew бағдарламасы, Crew бағдарламасын іске асу жолы, мінекей алдарыңызда көріп отырғандай, үш фазадан тұрады. Негізі осылай қаланған. Яғни, бірінші фаза, былтыр 19 жылы наурыздың 31-нен басталды сәуір айынан. Бар жоғы 8 ғана этаптан кезеңнен тұратын еді. Ұзақтығы 12 айға дейін еді. Бұл 30 миллиард кроу, яғни криптоюнит былтыр бізде сатылып болды. Енді қазір біз екінші фазаға келдік. Жобаның ашылуы Crew токендерін жаһандық деңгейге сату дейді. Міне қазір біз былтырғы сатып алған криптоюниттерімізді биыл сатып, обмен жасап, алмастыру арқылы біздер оны ақшаға айландырып жатырмыз, қазірдің өзінде. Бұл 17 айға дейін созылады. Екінші фаза бұл әлде болса да біздің бәрімізге қол жетімді. Қазір мүмкіндігінше осы екінші фазадан көптеп көбейтіп криптоюниттерімізді алуымыз керекпіз. Бұл жерде айналымда бар жоғы 20 ғана миллиард кроу криптоюнит. Ал енді үшінші фаза бұл жаһандық мерчендайзинг дейді. Яғни біздің активтеріміздің бағалануы 100 триллионнан астам болады. Ұзақтығы 4-8 жылға дейін, 24-28 жылға дейін созылады үшінші фаза. Әрине, бұл кезде үшінші фазада көп деген қарапайым халықтың қолы жетімсіз болып қалады. Себебі біздің криптоюнитіміздің капитализациясы күннен күнге асып жатыр, өтіп жоғарылап жатыр. Криптоюнит бағдарламасы, мінекей, бұл жаһандық инвестициялық портфель деп аталынады. Егер сіз осы криптоюниттен үлескер болсаңыз, сіздің қаржыңыз, қорыңыз жылдан жылға, күннен күнге, айдан айға міндетті түрде ол құнды болады. Яғни құны өсіп отырады. Ал енді біздің криптоюниттеріміз қандай нарықтың қандай секторларында жұмыс істейді дегенге келетін болса, мінекей бірінші, яғни реальный сектор дейді ғой, жұмыс жасап жатқан секторларда жұмыс істейді. Ол білім беру, көп деңгейлі краудинвестингті дамыту және бизнестің ортақ иесі болу арқылы жүзеге асырылатын бизнестегі үлескерлік меншік секторы дейді. Тура сол сияқты денсаулық, инновациялық көлік дамыту секторы, банк секторы, қор секторы, жылжымайтын мүлік, инновациялық даму секторы, ауыл шаруашылық, кәсіпкерлік, ғылым секторы, мәдениет, қымбат бағалы жартылай, қымбат металдар менен асыл тастар, ғарыштық даму секторы, яғни қайырымдылық секторлары деп бірнеше іске қосылып жұмыс жасап атқан секторларда біздің криптоюнит жұмыс жасап, бізге табыс әкеледі. Ал енді осы секторлардың дәл қазіргі іске қосылып атқан жаңа салаларды мен атап айтатын болсам, бірінші мынау инновациялық көлік технологиясы. Бұл инновациялық көлік Skyway деп аталынады. Бұл Skyway-ге біз 14-ші жылдан бері қаржыландырдық. Яғни 14 жылдан бері біз осы Skyway-ді жоқтан бар жасап, жаңа экотехнопарк соғылды, оны қаржыландырдық. Ол жерде бірнеше түрі қалалық транспорт, жаңағы қыдыратын прогулочный дейді, юнибайк, юнибус, юнилет дейді, высокоскоростной, сонымен жаңа жүк тасымалдайтын юникар, юнитрак деген сияқты
бірнеше транспорттардың түрлерін бәрін эксперименталды жаңағы полигонда жүргізіп, бүкіл әлемдік сертификаттарын алды. Мен өзім осы Skyway-дің 2 жыл бойы сол полигонға бардым. Ол Белоруссияда, Марина Горька деген қалада, 35 гектар жерді президенті Лукашенко 35 гектар жерді тегін беріп, сол жерде біздің осы полигон соғылды, біздің қаржыландыруымыздың арқасында. Қазір біздің бәріміздің аты-жөніміз сол жерде, музейде, мұражайда аты-жөніміз жазылып тұр. Бірінші жаңа қолғабыс тегізген инвесторлар ретінде. Ал енді осы жылдың қаңтар айында менің балаларым Дубайға барды. Сол Дубайдың қасында Шаржа деген қалада осы Skyway транспорты қазір іске қосылып жүргізіліп жатыр. Мен балалар барып, суретке түсіп көркелді. Көп деген жұмыстар жүргізіліп жатыр, Алла қаласа, бұның акцияларынан бізге табыс түсіп отыратын болады. Тура сол сияқты қымбат бағалы металдар. Оның ішінде біздің Ресейдің золото Урала дейді, золото Гана дейді, тағы да басқа арабтар алтын кен орны сияқты бірнеше алтын кен орындарынан бізге біздің ақшамыз, криптоюниттеріміз жұмыс жасалып жатады. Яғни бұл жерге бұл алтын қорларына 1,480,000-нан астам инвестиция жасалынып отыр. Ал енді инновациялық базалық технологиясын мінге көріп отырсыздар экранда. Бұл керемет технология, бұл технологияның біздің мынау бүкіл құрылыс заттары бар ма, тұрмыстық заттар бар ма, болмаса машина строение, анау космоста барлық нәрселерге бізге қажетті материалдардың көбін алмастыратын. Яғни жаңағы металл материал өндірілетін технологиясы, бұл жаңа технология. Бұл технологияға қазірдің өзінде көп деген мемлекеттерден сұраныстар болып жатыр. Емес, бүкіл үрім-бұтағымызды қаржыландырады, асырайды деген үміттеміз. Тура сол сияқты на суши мастер. Бұл жапондық кухня, бұл жерде де біз 50-50% жұмыс жасайды. Біздің Алматы қаласының өзінде 7-8, яғни жаңағы кішігірім ресторандар ашылып қойды. Бұдан да бізге табыс түсіп отырады. Тура сол сияқты мына «Человек-дракон» деп алдарыңызда сюжетін көрсетіп отыр. «Китмарт» фильм өндірісі, бұл «Китмарт» фильм өндірісі біздің мынау жерлесіміз, өзіміздің бауырлас қырғыз мемлекетінің азаматы Нұрлан Мамекеев деген азаматтың үлкен киноиндустриясы. Бұл кино өндірісімен де біз 50-50%, яғни барлық осы көптеген компаниялармен біздің компания 50%-ға үлесін бөлісіп отырады. 50% қаржыландырады және 50% табысын көріп отырады. Тура сол сияқты синтетикалық өндірілетін мынау бриллиант деп айтамыз, оя, алмаз. Бұл керемет әшекей бұйымдар, болмаса мынау медицина ғылымында, космоста, көп деген салаларда, бұрғылау саласында, иә, өте таптырмайтын қымбат дүние алмаз. Яғни синтетикалық деп атағаны болмаса, бұл кәдімгі табиғи өндірілетін жаңағы алмаздардан артық болмаса кемшілігі жоқ, себебі барлық жаңағы қырынан қарағанда да бұл жалтырауы бар, қаттылығы бар, барлық сапасына қарағанда қолдан жасалғаны болмаса, кәдімгі табиғи алмаздардан ешқандай несі жоқ. Бұл зауытты Алла қаласа осы карантин уақыты біткен екен Алматыдан соғып басталады. Кішігірім зауытымыз өзіміздің. Енді келесі жылжымайтын мүлік. Бұл жылжымайтын мүлікті айтатын болсақ, бұл да үлкен біздің мақтаныш көретін, үлкен үміт күтіретін саламыз. Бұл саладан біз
өзіміздің компания мынау Краснодар жерінен одан кейін Хукет, иә, Малайзиядан үлкен-үлкен бірнеше гектарлар жерлер алып, сол жерден үлкен жаңағы қонақжай комплекстерін соғып бастады. Ол біздің компаниямыздың өзінің үлесінде, Алла қаласа, біз бәріміз одан үлес көретін боламыз. Тура сол сияқты мына блокчейн технологиясы. Блокчейнді сіздер білесіздер, бұл жаңа инновациялық технология, осы 21-ші ғасырда дамыған біздің ақша айналым, болмаса бүкіл мынау құжаттарды сақтау деген сияқты өте бір керемет инновациялық технология. Бұл жерде ешқандай коррупция жүрмейді, ешқандай ұрлау деген болмайды, сондай адал да әділ жүретін технология. Осы блокчейн технологиясын өзіміздің компания қазір міне іске қосып, бізге бұдан да үлкен табыстар беретін болады. Тура сол сияқты, міне ең соңында 9-ші сіздер көріп отырсыздар. Apple компаниясы, McDonald's, Google, Visa, Яндекс, Amazon деген сияқты үлкен әлемдік брендтік компаниялардан біздер жаңағы биржаға қатысу арқылы бізде осы компаниялардың үлескері болып отырмыз. Осы компаниялардың бәрінен бізге табыс түседі. Ал енді крауд инвестинг жаңағы бүкіл мынау көп салалы крауд инвестинг бизнесіне келетін болса, бұл жерде біз міндетті түрде миллиондаған табыс әкелетін маркетинг жоспарына тоқталып өтеміз. Кез келген бизнес сияқты біздің де өз бизнесіміздің маркетинг жоспары бар, иә. Бұл сетевой маркетингке толық жанаспаған күнде де біз бұл жерде элемент маркетинга дейді, яғни өзіміздің маркетингіміз бар, маркетинг жоспарымыз бар. Маркетинг жоспарды көріп отырсыздар, мына кестеде көргендей, бұл жерде бар жоғы серіктес, сіз келген кезде серіктес боласыз, одан екі адам шақырсаңыз, агент, одан кеңесші, менеджер, көшбасшы менеджер, топ менеджер, вице-президент, президент деген сияқты, мінекей бар жоғы 8 ғана саттан тұратын маркетинг жоспары бар. Оның табыстарын мінекей көріп отырсыздар, егер сіз кісі шақырсаңыз, бәріміз бірдей статусымызға қарамай, я деңгейімізге қарамай 8% табыс көреді екенбіз. Ал енді олар кісі шақыратын болса, сіз жаңадан келгендіктен сіздің адамыңыз адам шақырса 5%, агент болсаңыз 7%, президентке дейін 7%. Ал егер сіздің адамыңыздың адамы адам шақыратын болса, үшінші линия дейді, үшінші деңгейдегі тереңдіктен, онда сіз 3% табыс көресіз. Ал енді агент болсаңыз 4%, кеңесші болсаңыз 5%. Мінекей осы кеңесшіге дейін сізді шақырған кісімен бірге отырып, өзіңіздің мынау шығармашылық бар потенциалыңызды қосып, осы жұмысқа белсенді кірісетін болсаңыз, сіз онда үлкен жетістіктерге жетуге болады. Мінекей осы, ең соңында президент деген статус бар. Бұл жерде басында 8%-дан көретін болса, ал енді тереңдіктен 10%-ға дейін табыс көретін, шексіз тереңдіктен 10%-ға дейін табыс көретін керемет маркетинг. Бұндай маркетинг мен ешқандай компаниядан, ешқандай системный бизнесте мен көрмеген едім. Ал криптоюнит бағдарламасының дамуының екінші бөлімінің қазір біз екінші кезеңіне өттік. Әр кезең өткен сайын біздің криптоюнитіміздің құны жоғарылап отырады. Сол себепті осы кезеңнен қалмай криптоюниттерімізді көбейтуге мен кеңес берер едім. Ал енді бұл жерде көріп отырсыздар, жаңартылған оқу ақпараттық өнімдерінің түрлері мен стандарт бағалары, иә. Жаңа айттық, OIP деп, оқу өндірістік оқу ақпараттық өнімдері деп. Бұл бар жоғы 5 пакеттен тұрады. OIP деп атаймыз. Біріншісі бастапқы білім, екінші негізгі білім, бастауыш білім, орта білім, жоғарғы білім деп. Ол сіздің алатын жаңағы ақшаларыңыздың құнына байланысты. Мысалы, бастапқы білімді 50 юнитке аласыз,
бір юнит бір доллар деп есептелінеді. Яғни 50 долларға сіз 250 крипто юнит кру бонусын сатып аласыз. Бұл сіздің акцияңыз. Одан кейін негізгі бөлімде 250 юнитке 1389 кру сатып аласыз. Тура сол сияқты мінекей 10 мыңға 125 мың кру сатып аласыз. Ал ол 24-28 жылдары бір крипто юнитіміз біздің 1250 долларға дейін көтеріледі деген біздің жоспарымыз бар. Ал міне жерде жаңартылған ақпарат өнімдерінің түрлері және бөліп төлеу бағдарламалары. Жаңағы кестеде біз көрсеттік, ол жерде сіз бірден сатып аласыз. Ал міне жерде, мысалы, 50 долларыңыз дәл қазір қалтаңызда жоқ, бірақ 10 долларлап 5 ай бойы, сол 250 крипто юнитті ай сайын 50 юниттен 5 айға бөліп алуыңызға болады. Яғни 250 долларды, ай сайын 50 доллардан салып отыруға болады 5 айда. Сіз сол жаңағы 1389 крипто юнитті аласыз, айына 277 крипто юниттен 5 айда сіз 1389 крипто жинап аласыз акция. Тура сол сияқты, мінекей 10 айларға бөліп төлейтін мүмкіндіктер бар. 1000-ді 100 доллардан бөліп төлей аласыз. 4000-ді 400 доллардан және 10000-ді 1000-нан бөліп төлей аласыз. Ал баршаңызды жеке инвесторлар VIP-клубының ашылуымен құттықтаймыз. Бұл VIP-клуб бізде жаңадан ашылды, өткен айда ғана. Бұл клубтың өте берері көп, біз қазірдің өзінде осы бір жылдың ішінде оның қызығын көріп бастадық. Алла қаласа, бұл клуб, VIP-клуб бізге көп деген табыс береді, көп деген мүмкіндіктер береді деп біз қазір жоспарлап отырмыз, сенім артып отырмыз. Осыған шақырамыз, бұл VIP-клубтың мүшесі бір қатар артықшылығыменен қосымша мүмкіншіліктерге ие болады деді. Біріншіден, эксклюзивті инвестициялық ұсыныстар, яғни компанияға бір керемет бір ұсыныстар болатын болса, ол жаппай бүкіл инвесторларға айта бермейді. Яғни осы VIP-клубқа кірген, мен VIP-клубқа кірем, мен компанияның VIP-мүшесі боламын деген жаңағы кісілерге осындай ұсыныстар болады. Серіктестік бағдарламасы бойынша есептеулерді алу мүмкіндігі бар. Яғни ол жаңағы лояльный бонус деп атамыз, соны басқалар қарағанда жетпей көп еселеп төлейтін болады. Және стейкинг, және ішкі айырбастауға қол жеткізу. Стейкинг деген сөзді мен тағы да тоқталып өтем. Бұл жаңағы депозит дейді, депозитный счетті сіздер жинақтауға қоя алатын мүмкіндіктер. Керемет, мен бүкіл крипто юнитімді осы стейкинг қойып жатырмын. Компанияның оқу ақпараттық өнімдерін жеңілдіктері, біз қазір мынау марафон МК-260-ті біз толық төлесек, ал ол кезде қаңтар айында басталды. Біз ол кезде бұндай VIP-клуб деген болмаған, біз толық төледік. Ал қазір кіретіндер кез келген оқу ақпараттық оқу курстарын жеңілдікпен алатын болады. Адалдық бағдарламасы бойынша жоғарғы бонустар аласыз. Және жабық өткізілген есеп беру кездесулеріне қатысу мүмкіндігі бар. Мысалы, жабық өтетін кеңестер, жаңағы бізде вебинарлар ұлғида болып отырады, әрине ол жерге кім болса сол қатыса бермейді. VIP-клубқа кіру үшін ай сайын төленетін жарғысы бар әрине. Кез келген, мысалы, компанияда жаңағы өзінің дәрежесін ұстап отыру үшін, болмаса кіру үшін ақша төлейді ғой, тура сол сияқты біздің де өзіміздің ай сайынғы жарғымыз бар, себебі бұның өзі өзінен ақталып отырады. Сол үшін де бұл жерде қиналмай. Серіктестер 10 доллардан, агенттер 20 доллар, кеңесші 30, менеджер 40, көшбасшы 50 доллар деген сияқты, мінекей президент 100 доллар. Осылай ай сайынғы төлеп отыратын жарғыларымыз бар. Енді тек клубтан
Әсір. Енді лакаптың ашылуы деген тағы да бір жаңалық болды. Біздің компанияда бұл лакаптың ашылуы деген сіз, сіздің алған кез келген крипто юнитіңіз 350 күнде, яғни 11 жарым айда ол босатылады, бұғаттан босатылады. Сол кезде сіз оны айырбастау арқылы, оны сол кезде курспенен ақшаға айналдыра аласыз. Мысалы, бір айдан 16 айға дейін, мысалы, 350 күн өтеді ғой, лакап ашылады, е? Лакап деген жаңа құлыптың аузының ашылуы, немесе сандықтың ашылуы деген сияқты ашылуы деген сіз. Одан кейін сізге ай сайын 1% сіздің алған крипто юнитіңізден босатылып отырады. Оны сіз ақшаға айландырып отырасыз. Ал енді 7-ші айдан 12-ші айға дейін 1.5%-ға дейін. Ал 13-ші айдан 18-ші айға дейін 2%, 19-ші айдан 24-ші айға дейін 3%, солай-солай, мінекей 35-ші айда сіз 100% бүкіл алған крипто юнитіңізді шығарып, ақшаға айналдыра алатын мүмкіндігіңіз бар. Бұғаттан шығарылған кіру иелеріне арналған стейкинг. Жаңа айттым, стейкинг деген бұл керемет мүмкіндік. Мысалы, көп деген біздің инвесторлар, өзіміздің қарапайым жаңа жерлестеріміз крипто юнитті бір ғана пакет алды. Мысалы, біреу $200 алды, біреу $1000 алды. Ал енді бір рет алды да отыр, қашан біз ақшаны шығарып аламыз деп. Мен стейкингке қоятын болсаңыздар, сіздердің сол азғандай жаңағы крипто юниттеріңізді еселеп-еселеп көбейтетін мүмкіндіктер бар. Яғни, бірінші, бір айға қойсаңыз 1%, үш айға қойсаңыз 1.2%, алты айға қойсаңыз 1.5%, 24 айға қойсаңыз 2.5%-ға дейін сізге табыс әкеліп отырады. Яғни, бұғаттан шығарылған крипто юнитті сізге ай сайын 31-ші күні сіздің жаңа доступны дейді, сіздің кошелегіңізге мәнісі түсіп отырады. Ал енді мен сіздерге промоушындар менен жаңалықтарды айтайын. Бұл промоушындар қазір бізде керемет мүмкіндіктер. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар, осы маусым айының 30-ына дейін жеке инвесторлар кабинетінде АЧИ Академия частного инвестирования деген сөзде жеке инвесторлар кабинетіне тіркеліп, VIP клубқа $10 төлейтін болсаңыз, кешіңіздер. VIP клубқа $10 төлейтін болсаңыз, онда сізге сыйға 350 крипто юнит тегін беріледі, яғни сыйлық етіледі компаниядан. Бұл деген сөз, сіз қазіргі бағаменен есептейтін болсаңыз, $70 крипто юниті. Ал ол біреу $1 болған кезде $350 болады. Ал $1250 болған кезде есептей беріңіздер қанша қаржы болатын. Және оған қоса жеке инвесторларға арналған 8 ереже оқу құралы сіздерге тегін беріледі. Мінекей, бұл мерзім осы айдың аяғына дейін. Енді промоушен. Промоушен біліктілік үшін экспресс бонус. Бұл промоушен бізде басталып кеткеніне 2 айдай уақыт болып қалды. Бұл жерде $134,000-ға дейін табыс көретін мүмкіндік бар. $134,000-ға дейін кәдімгідей системный бизнестағыдай күнделікті мынау сетевой компанияларда көріп жүрсіздер ғой. Қалай зыр жүгіріп, күніге адам шақырып, күніге өнімдерін сумкаларына салып, арқалап жүгіріп сатып жүреді. Бізде арқалайтын зат жоқ. Бұл өте деловой, мынау әлемдік үлкен сондай байсалды компаниялардың бірі болып есептелінеді. Сол себепті де біздер деловой бизнестің мүшесі. Бұл жерде біз сумка арқаламаймыз, зат көтермейміз. Біз тек қана инвесторларды, деловой адамдарды шақыру арқылы. Біз 5 адам, 5 адамнан тіркеп отыратын болсақ, инвесторларды. Онда мінекей
Агент кезде сіз егер өзіңізде 200 доллар болып, екі адамды 200 доллардан тіркейтін болсаңыз, 5 адамды, онда сізге 350 криптоюнит 39 күнде, қазір созылды күндері, кезінде 20 күн етін, енді қазір 39 күнде, ал кенеші жаңа дәрежесіндегі дәрежесіне көтерілетін болсаңыз, ол 64 күнге созылып жатыр. Менеджер дәрежесіне көтерілуге жұмыс жасайтын болсаңыз, 114 күнге созылып жатыр менде. Қандай керемет мүмкіндіктерді компания беріп жатыр. Сіздер міндетті түрде осыған білек сыбанып, осы жүргізіліп жатырған вебинарларды таныстарыңызға жіберу арқылы, осы промоушнға қатысуларыңызға болады. Біздің қазақстандық белсенді серіктестерге қуанышты жаңалық деді. Мәнеке, бұл жаңалық Тенхаус дейді ғой, Тенхаус үлкен екі этаждан тұратын компаниямыздың мүшелеріне үй алуға болатын мүмкіндік. Бұл жаңалық әрине. Бұл үшін міндетті түрде менеджер дәрежесіне көтерілулеріңіз керек сіздер. Және де өзінің жаңағы талаптары бар. 500 доллар жоқ дегенде 500 долларға жаңағы өнім алуларыңыз керек. Ал енді тағы да бір мүмкіндік мерейтойлық гол ойып деп аталынады. Бұл компанияның 5 жылдық мерейтойының құрметіне арналған кәдесі, яғни алтыннан жасалынған криптоюнит монетасы. Бұның 35 грамм тұрады, 35 грамм салмағы 24 караттан және 40 миллиметр диаметр. Құны 8000 доллар, яғни 80000 кру криптоюнит акциясын аласыздар және де қолдарыңызға мынау эксклюзивті естелік болып қалатын үлкен мерейтойлық голд ойын ала аласыз, монетасын ала аласыз. Біз неге қол жеткіздік осы уақытқа дейін? Яғни 14 жылдан бастап, жаңа мен айттым, Skyway технологиясын іске асуға біз бәріміз белсенді қатыстық, сөйтіп мінге 5 жылдан асты. Біз әлем бойынша 1 миллион 400 мыңнан астам серіктес жиналдық. Бұндай ешқандай компанияда бұндай рекорд болмаған, ешқандай хайптарда, ешқандай жаңағыдай керемет компанияларда осындай серіктестерді жинау рекорд дейді ғой, бұндай болмаған. Ал енді 170-ден астам мемлекеттерде біздің бизнес серіктестеріміз бар. Яғни инвестициялық және қаржылық білім беру жаһандық бизнес мүмкіндіктеріне біз ие болып жатырмыз. Біз мысалы Қазақстанда тұрып жатырмыз, біздің мемлекеттерде қазір кризис болып жатыр, девальвация болып жатыр. Болмаса жаңағы доллардың курсы көтеріліп, өнімдер, тауарлар, дүкендердегі құны көтеріліп жатыр. Ал мына жерде сіздер әлемдік нарықтан сіздерге табыс түсіп отыратын болады. Яғни бұл біздің криптоюнит портфельдерінің мүмкіндігіменен. Криптоюнит портфельдерінің құны қазір 400 миллионнан астам юнит долларға бағаланып отыр. Яғни әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы, бұл деген сөз байлықтың ғаламдық тауарлар таралуы, яғни бүкіл әлемде осы біздің жобаға сенген адамзаттардың барлығы долларовый миллионер, тіпті болмаса жаңағыдай бай қуатты өмір сүретінге қол жеткізе алады. Яғни бұл жоба ешқандай біздің қоршаған ортаға зияны жоқ, қауіпсіз. Және алдап кетеді, алданып қаламыз, ақшамыз ұтылып қаламыз деп жатады. Ондайдан аула, құндылығы күн сайын артып жатады, капитализация дейді. Күн сайын, ай сайын капитализация жүріп жатыр. Және өркендеуменен бақыт беретін, әрқайсымыздың армандарымызды, армандарымыздың орындалуына себепші болатын осы біздің
неме новая экономическая эволюция, яғни әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы. Яғни оқыңыз, ізденіңіз, өркендеңіз. Ал енді сұрақтарға жауапқа келейік. Сұрақ бар мекен? Барлығы түсінікті ма? Сұрақ қойылмапты. Бүгін екі кісі, жаңадан келген екі кісі бар екен. Сіздерге түсінікті болды ма? Ақпарат. Түсінікті болды ма? Сұрақ жоқ па? Мұнда көріп отырмын, көбіміз, өзіміздің серіктестер екен. Жаңадан келген екі ғана кісі бар екен. Жарайды, онда сұрақтарыңыз жоқ болса, қош амандықта болып тұрайық. Осы ақпараттарды күніге тыңдаңыздар. Күніге тыңдаған сайын сіздер кемелдене түсесіздер. Яғни түсініктеріңіз кеңейе бастайтын болады. Көп нәрсені біле бастайтын боласыздар. Біздің осы жоба туралы және де мамандана түсесіздер. Яғни тезірек жетістікке қол жететін мүмкіндік. Ал барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Қазіргі уақыттан бастап іске кірісіңіздер. Сау, саламатта болыңыздар.